Назарларыңызда бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандыда автокөліктердің ерекше нөмірлері сатыла бастады. Бүгін қаламызда өңіріміздің өндіріс әлеуетін арттыруға бағытталған форум болып өтті. Қарағандылық Шахтер футбол клубы сатылып жатыр. Бұл ұжымға келер жылы бюджеттен енді қаражат бөлінбейтін болды. Енді әрбір автокөлік иелері біркелкі сандары бар ерекше нөмірлермен жүре алады, тек ақшасын төлеп сатып алса болғаны. Кеншілер шаһарында қазірдің өзінде ерекше нөмірлердің бесеуі сатылып, қазынаға 1,5 миллион теңге пайда келді. Талғат Қалидің репортажы. Жол қозғалысы заңының 66 тармағы бойынша көлік иелері VIP нөмірлерді таңдап сатып алуға құқылы. Тек оларды алу үшін арнайы емтихан тапсыру қажет. Енді 100, 900, 111, 999 сияқты ерекше сандарды салық кодексіне сәйкес 137 айлық есептік көрсеткіш 253724 теңге тұратын болады. Ал 001, 009 және 777 нөмірлер қымбатырақ, яғни 422256 теңгені құрамақ. На сегодняшний день. Бүгінгі дейін біздің құрылымда бар болғаны 3 күннің ішінде 5 ерекше нөмірлер сатылды. Соның ішінде 4-теуі 999 нөмірлер болса, тек біреуі ғана 777 нөмірі. Мемлекеттік бюджетке бір сөзбен айтқанда 1 миллион 450 мың теңге пайда әкелінді. Тәртіп сақшылары соңғы күндері өңірімізде 999 нөміріне сұраныс артқанын айтады. Себебі Қарағанды облысы республика бойынша 09-шы аймақ болып белгіленген. Ерекше нөмірлер тек бір адамға ғана сатылып, жоғалып ұрланған жағдайда қайтадан қалпына келтіріледі. Егер сатылатын нөмірлерде айыппұл болса, міндетті түрде төлеу керек. Әйтпесе ондай нөмірлер сатылмайды. Адамдар ойлап қалмасын, олар ерекше сандарды ғана таңдап алады. Ал әріптерді таңдап алуға құқықтары жоқ. Енді біркелкі сандары бар VIP нөмірлерді әр қазақстандық сатып ала алады. Сондай-ақ оларды өзге көлік иелеріне сатуға да құқылы. Осыдан дәл бір жыл бұрын 38 жасар Бибігүл Қадырованы жаяу жүрген өтетін арнайы жолдан полиция көлігін мінген қызметкер қағып кеткен болатын. Оқиға орнынан қол ұшын берместен қылмыскер бірден ізін суытқан көрінеді. Ал екі баланың анасы екі таяққа бекінген зардап шегуші бүгінгі таңда талай құзырлы органның табалдырығын тоздырып, әділдікке жете алмай жүрмін дейді. Тергеу амалдарын қырық сылтау қылып тоқтатқанның салдарынан сот процесі тұрған орнынан жылжымаған. Толығырақ Айман Сағатайдың бейне материалында. Кешкілік жұмыстан қайтып келе жатқан Бибігүл Қадырованы соққан 762 нөмірлі полицей көлігінің рөлінде Мәди Рахимберлин атты құқық қорғау қызметкері болған. Ол жаяу жүргіншіні қаққан бойда бірден оқиға орнынан бөгелмей тартып отырған. Тергеу жүргенімен осы күнге дейін қандай да бір себептермен тергеу амалдары бір жылға дейін созылған. Бүкіл ем домыңыз біткенше тосамыз дейді. Ол менен бір жыл жүрем ба, екі жыл жүрем ба, сонда олар білмеймін қалай неткеніз. Сен тосы отырмыз дейді. Қашан сен жазылып шығасың, сол кезде біз нетеміз. Енді сот сол кезде оны кінәлі ғып табамыз жаң, мені қаққан адамды. Ал полицей көлігінің рөлінде болған Мәди Рахимберлин Бибігүлдің халын сұрау үшін тіпті ауруханаға аяғын аттап баспаған. Осы күнге дейін жұбайының денсаулығын азда болса, дәрігерлердің күшімен ретке келтірмекші болған отағасы қарызға белшеден батып, жатсам да адал еңбегімен аяғына тұрғызам деп тырысуда. Кәмелетке толмаған екі бірдей баланың әкесі тергеу амалдары жүргенде көп бұрмалаушылықтар аңғардым дейді. Қаққаннан кейінгі бір айдан кейін осы сызбаны берді маған. Алдым барып. Енді бұл сызбамен мен келіспеймін. Бұл сызбада жаңағы әйелімді мынау әрі қарай шығарып жіберген. Сонда ол ана кеше қаттан емес, әр жақтан кетіп бара жатқанда бұлардың ойынша. Жаңағы сызғандардың ойынша. Бұның бәрі сызбаның бәрі қарап отырсаңыз, жаңағы жүргізушінің айтқанымен сызылыпты бәрі. Сол осындай жылдамдықпен келе жатқан,
осында жерде қақтым, а бізді оған қатыстырған жоқ ешкен, сұраған да жоқ осыған дейін. Мүгедек жұбайымен жетпеген екі баланы сүйреткен отағасын ойландыратын жайт көп. Сағыша созылған тергеу әрекетін былай қойғанда соттың алғашқы тыңдауында бұрынғы полиция қызметкері қарасын көрсетпепті. Ал соттың өзі зардап шегушінің толық сауығып кетуін талап етіп, істі кейінге қалдырғанда тіпті жағасын ұстадық дейді. Сондықтан зардап шегуші болып отырған тарап адам қағып қашып кетсе де, бұл істің бұрынғы полиция қызметкерінің пайдасына шешіліп кетуі де ғажап емес деп отыр. Аймас Ағатайдың Жақан Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін қаламызда өңіріміздің өндіріс әлеуетін арттыруға бағытталған форум болып өтті. Жиын барысында үдемелі индустриалдық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының 2014-2020 жылдарға арналған екінші кезеңінің жоспарда таныстырылды. Сонымен қатар назарға 100-ге жуық кәсіпорынның өнімі ұсынылып, соңғы 5 жылдықта атқарылған істер қорытындыланды. Аталған шараға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков пен индустрия және жаңа технологиялар вице-министрі Альберт Рау бастаған делегация қатысты. Мақсат Бесенай Фангмелей. Аталмыш форумда өз өнімдерін назарға қойған 100-ге жуық кәсіпорынның ішінде Автобан компаниясы да болды. Негізі 2009 жылы құрылған кәсіпорынның қадамы қарулы. Бүгінде құрамында 200-ден аса жұмыскер қызмет ететін өндіріс ошағы бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде 52 миллион теңге даму қорымен келісімшарт орнатып, мемлекеттен қолдау тапқан болатын. Тұрғын үй құрылысына қажетті жабдықтар шығаратын кәсіпорын өнімінен Астана, Теміртау қалаларында зәулім үйлер бой көтерді. Форумнан үлкен үміт күтетін мекеме басшысы Жанат Саджановтың айтуынша, басты міндет өнім көлемін арттырудан бұрын сапа жағына мән беру. Біздің өнеркәсіп мемлекеттен қолдау көріп отырған кәсіпорындардың бірі. Өз өнімімізді өзіміз өндіріп қана қоймай, сол өнімнен қажетті ғимараттар саламыз. Бүгінгі форумда қаншама әріптестеріміз бар. Әрине, бұл форумнан алар азығымыз да жетерлік. Тек қана облыс көлемінде ғана емес, республикалық тіпті халықаралық өндіріс ошақтарының қадамынан хабардар болып жатырмыз. Форум барысында отандық өндіріске көрсетіліп отырған мемлекеттік қолдау нәтижесінде тауар өндіру мен қызмет көрсету салаларының артып келе жатқандығы ерекше аталып өтілді. Вице-министрдің мәлімдеуінше, Қарағанды облысының өндіріс көлемі республикалық деңгейде көш бастап тұрған көрінеді. Тіпті үдемелі индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы қолға алынғаннан бергі соңғы 4 жылда елдегі өңдеуші өнеркәсіп саласы орта есеппен 20%-ға өсіп, кейбір аймақтар одан да жоғары көрсеткішке ие болған. Сондай-ақ вице-министр Альберт Рау статистика бойынша өңдеуші саладағы жекеменшік инвестиция көлемі де көш басында екендігін атап өтті. Бізде бүгінгі таңда халықтың лайықты өмір сүруіне жағдай туғызудың барлық нормативтік құқықтық базасы жасақталған. Тек соны келісімді жағдайда үйлестіруіміз қажет. Бүгінгі форум тың мүмкіндіктерге жол ашпақ. Үдемелі индустриалдық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының 2016-2020 жылдарға арналған екінші кезеңінің жоспары бойынша импортты 88 миллиардқа, ал экспорт көлемін 44 миллиардқа жеткізуді көздеп отырмыз. 200 мың көлік шығарсақ, еліміздің де шетелдерге сату жолдарын ашуға жаңа мүмкіндік кеңінен тумақ. Сонымен қатар форум барысында энергетика, машина жасау, жаңа технологиялар, химия, қорғаныс және тау-кен өндірісіне қатысты салалар бойынша ынтымақтасу перспективалар талқыланды. Аталмыш жиынды өткізу бірнеше бағыттағы салмақты мәселелерді талқыға салуға мүмкіндік туғызды. Атап айтқанда, ішкі нарықтағы бәсекелестікті дамыту, еліміздің экономикалық ықпалдастығы тұрғысындағы талаптарға сай болуы, әлемдік қаржы дағдарысына төтеп беруді қамтамасыз ету. Форумға қатысқан облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те индустриалды инновациялық дамудың көшінде тұрған өңіріміздің әлеуетінің артатынына сенімді. Өздеріңізге белгілі, индустрияландыру мен инновация бұл Қазақстан болашағының басты құндылықтарының бірі болып табылады. Яғни мемлекет басшысы айтқандай, инновациялық индустрияландыру трендін түзеу және күшейте түсу маңызды. Бұл біздің еліміз, біздің аймағымыз үшін аса қажет деп есептеймін. Форум өкілдері бас қосқан жиында өңірлік даму проблемалары таразыға салынып, салмақты мәселелер сараланды. Әсіресе тау-кен саласы бойынша қосалқы қорды ортақ игілікке айналдыру жөнінде байыпты бастама, ұтымды ұсыныстар ортаға салынды. Өндіріс саласы бойынша қойылған талаптар орындалып, жоспарлар жүзеге асса, еліміз озық мемлекеттердің алғашқы легінен ойып тұрып орын алмақ. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение.
Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қарағанды қаласында аймақтық ақпараттық ойын-сауық журналының тұсаукесері болды. Елдің қажетін өтейтін басылымды қажет деп атап ұйымдастырушылар. Айына бір рет 3000 данамен шығатын басылымның бас редакторы Асхат Қажытай. Тұсаукесер дәстүрі бойынша журналымыздың тұсауын кесіп. Ай, бәрекелді. Тұсаукесер рәсіміне Қазақстанның танымал өнер жұлдыздары Роза Әлқожа, Сейіл Аяғанов, Дәуренбек Аркенов, Сержан Мұсайын сынды әншілер және республикаға танымал зиялы қауымы арнайы қонақ болды. Қажет журналының негізгі мақсаты еліміздің мақтаныштарын мәдениет майданындағы ән әлеміндегі өлең өлкесіндегі театр сахнасындағы жерлес таланттарды насихатты. Сонымен қатар қазыналы Қарағанды өлкесінің айбынын асқақтатып жүрген жерлестеріміздің есімін елімізге таныстыру. Айдарлар ашып қойылған арнайы. Бір айдар актер де атты, айдар, ол айдарда біздің Сәкен драма театрына атақты актерлар жайлы мағлұматтар, сұхбаттар, әнші деген айдарда әншілеріміз, және де спорт тақырыбында Шахтер футбол клубының бір ойыншыларымен сұхбаттарымыз жарияланып тұрады. Сосын «Бір әлем» атты ақындарға арналған бетіміз бар, «Қарағанды қалжындары», «Рекорд» атты тағы да көптеген айдарларымыз бар, соны оқырманға ұсынып шығарып жатқан жайымыз бар. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Журналистерді баспанамен қамтамасыз ету керек. Кеше өткен Қазақстан журналистикасының өзекті мәселелері атты республикалық семинардың басты тақырыбы осы болды. Бас редакторлар клубы қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өткен дөңгелек үстелде заман талабына сай журналист сапалы дайындау ісі де талқыланды. Осыдан тура 20 күн бұрын мәжіліс сенаты Нұрлан Оразалин қазір елімізде 252 электрондық бұқаралық ақпарат құралы, 146 телерадио, 88 телекомпания, 58 радиокомпания, 98 кабелді оператор, 1364 газет, 522 журнал, 64 ақпараттық агенттік жұмыс жасайды деген болатын. Ал елімізде журналистерді дайындайтын 26 жоғары оқуда кафедра бар. Саны көп болғанымен сапасы жоқ дейді мамандар. Сондықтан да білім ордаларындағы кейбір кафедраларды қысқартып, жан жақты маман дайындауға бір жүйе құру керектігін алға тартты. Теориялық білімнен гөрі практикалық түрде жазу, оқиғаны, көрген оқиғаны жеткізе білу, міне сол шеберліктерден өтпеген балдар, ол ертең сол нашар маман міне сонан пайда болады. Міне кадр дайындаудағы ең бірінші өзекті мәселе осы ғой деймін. Осыны ұсыныс етемін осы жоғары оқу орындарындағы журналистика факультеттерін қысқарту. Соны мейлінше сол нағыз базасы бар, нағыз телестудиясы, жаңағы несі радио студиясы дегендей түгел бар ғана оқу орындарын қалдырып, соған бір аттестациялық комиссия құрылып, сондай ұсыныстен ал жағын үкімет жағы шешеді. Бұқаралық ақпарат құралдары және журналистика қоғамның бөлінбейтін тұтас бөлшегі. Ондағы өзекті мәселелерді жан жақты талқылап, халыққа тиімді жеткізуші бірден бір құрал. Әрі ақпаратты жедел әрі шынайы жеткізу олардың басты міндеті. Былайша айтқанда, халық пен билік арасындағы көпір десек болады. Бірақ қараша жұрттың жанайқайын жеткізген тілшілердің бүгінде көбінің жалақысы аз, баспанасы жоқ. Мамандарды осы мәселеде бейжай қалдырмады. Журналистерге арнайы статус беру мәселесі. Егер сондай статус берілсе, онда міндетті түрде журналистер қамтылатын болады. Болмасам, онда өте қиын. Себебі ол жалақыңыз көтеріле қояды, оның бәрі дұрыс болып кетеді деп айту өте қиын. Себебі әрбір редакциялар, әрбір жаңағы ұжым осы жалақын әрең ұстап, әрең етіп отырғанда жағдай бар. Сондықтан да сол статус беруге осы мәселелерді қозғасақ. Сонда міне білікті кадрлер
сонда сол неден кетпейді. Бұл неге қозғалдым? Себебі оның жалақша төмен болған соң, оның жаңағы үй алуға мүмкіндігі шектеулі болып, қол жетпейтін болған кезде олар басқа компанияларға кетеді. Журналистердің түйінді мәселелеріне тоқталған мамандар сонымен қатар шетелдік әріптестермен де тәжірибе алмасу керектігін тілдеріне тиек етті. Ал сағат сәл жағдайындағы әр алуан дүниелік құбылыстарды тануға үлкен септігін тигізбек. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезек спор жаңалықтарында қарағандылық Шахтер футбол клубы сатылып жатыр. Бұл ұжымға келер жылы бюджеттен қаражат бөлінбейтін болды. Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы суперкубок егері болып келген қарағандылық команда соңғы 2 жылдың ішінде Еуропаны дүрліктіргені елесінде. Ал қазір сол Шахтер ел чемпионатында қарсыластарының көбінен әрі есептермен ұтылып, премьер-лиганың 6-шы орнына бірақ сырғыған. Себеп біреу ақша жоқ. Осының салдарынан ойыншылар соңғы 2 айдың жалақыларын алмай отырған көрінеді. Қазақ футболын барша әлемге танытып, Астана арена стадионда шотландық Селтикті 2-0 есеммен жерге қаратқан Шахтер командасы келер жылғы еурокубоктық додалардан үмітін үзді. Қазіргі уақытта Кумкоптың шәкірттері 21 ұпаймен турнир кестесінің 6-шы сатысында орналасқан. Алматылық Қайраттан 6-1, Ақтөбеден 3-1 есептерімен ойсырай ұтылғаны кеншілер командасын тіпті естен тандырды. Дұру мәселесіне тоқталсақ, осы мемлекеттік бағдарлама жайында Шахтер футбол клубына ақпарат түсті. Шахтер футбол клубы қажетті құжаттарды дайындап, осы бағдарламаны жүзеге асыратын органға тапсырды. Осы бағдарлама Қарағанды клубқа қандай әсер тигізетін уақыт көрсетеді. Өкінішке қарай Қазақстан футбол тарихын жағымды жаққа өзгерткен, тең дәрежеде еуропалық командармен бәстескен біздің қарағандылық Шахтер футбол клубымыз бүгінгі таңда қаржы мәселесіне байланысты кейбір қиындықтар туындады. Шахтер клубының намысын қорғап жүрген аяқдоқ шеберлерінің жалақы көрмегендеріне де біраз уақыт болған. Бюджеттен қаражаттың бөлінгенін тағатсыздана күткен футболшылар соңғы 2 айдың еңбек ақыларынан қағылған көрінеді. Сорақысы, өз алаңында талай мықтыларды қабылдаған атақты клуб енді жекешелендіріліп сатылымға қойылатын болыпты. Тамыз 42 аралығындағы ойыншыларға қарыз ол футбол клубының өзіне тікелей қатысты. Олар бөлінген қаражаттың барлығын игерген. Шахтер клубы акционерлік қоғамы болғандықтан олар қаржылық сұрақтарды өзара шешетін болады. Ел футболына серпіліс әкеліп, Еуропаның белді ұжымдарын жерге қаратқан қарағандылық Шахтердің бүгінгі таңдағы жағдайы мәз емес. Премьер-лигадағы белді ұжымға айналған команда қазір өзіне жаңа қожайын іздеуге мәжбүр болып отыр. Ал әзірге клубтың кімге бұйыратыны белгісіз. Талғат Қалиұлы, Айдын Жақан, Бақтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.